Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге Азит. Өткен жолы мынау нені жазып алған болатынбыз, осыны жазып алған болатынбыз. Енді Майнкрафтты жазуды үйрететін боламыз. Неде, Плеймаркетте ол ақша тұрады. Google Chromeға кіреміз. Не істейміз? Android осылай жазасыздар. Жазылып біткеннен кейін первый ма, сондай нені басасыздар. Менде интернет дамымай тұр, бұған өзімнің интернетім керек. Қазір біз видеоны тоқтата тұрамыз, достар. Біз осылай интернетті қостық, үйдегі интернетті. Қайтадан жазамын қазір. Android солай жазасыздар, сосын шығады осылай любой ойын шығады, барлық ойын, барлық ойын бар, қалаған ойыныңыз да бар. Мінекей, біз мынау Майнкрафтқа кіреміз. Басасыздар Майнкрафтты. Сөйтіп мына жерде Майнкрафттың өзі, шын Майнкрафтта. Сосын мынау «Скачать» дегенді басамыз, өзі астыға аударылады. Сосын мынау «Показать старые версии» дегенді бассаң, өзі көп версиялар шығады, көп версия. Өзіңіз қалаған версияны жазып аласыз. Жазып алу үшін не істейміз? Мысалы, астыға аудару керек, астыға апару керек. Ол үшін біз бүйтіп оригинал жазылып тұрады, оригиналы или моды бар. Мод дегенде андай ақшасы көп мод емес бұда. Әншейін бүйтіп мынау көкті версияны ше, бүйтіп точкамен баса салсаң болды. Мынау «Скачать 109 мегабайт» дегенді басасыздар. Сосын біріншісінде осылай тұрады. Сосын мынау «Окей». Кейбіреуіңізде бүйтіп бір рет «Скачать» басасыздар, қайтып шығасыздар, екіншісінде тағы бассаңыздар, осылай жазылады. Кейбіреуіңізде сондай. Ал басқа нәрсе, мысалы, басқа ойындар айтып қояйын. Мысалы, қандай ойын? Мысалы, мына ойын. Мына ойыннан қазір, тоқтаңыздар. Модын жаза алмай жүрсеңіздер, не істеп жаза алмай жүрсеңіздер, моды жоқ деп менде, сөйтіп «Скачать» басасыздар. Сосын мына жерде шығады оригиналы, мод емес, бірақ «Много мод» деген мынаны басасыздар. Мына жерде де «Показать старые версия» бар. Осылай «Много» басасыздар, осылай, сосын осылай. Қазір мыналар толып біткен соң сіздерге көрсететін боламын. Достар, мен сіздерге келесі айтарым: бұл жақта кейбір ойындар жоқ болады, кейбір іздеген ойындарыңыз, сондайлар жоқ болуы мүмкін. Сол үшін мен сіздерге мынаны ұсынғым келіп тұр: осы Асмаркетті скачать алыңыздар. Өздеріңіз біліңіздер қайсысына кіремін деп. Мысалы, мынау екіншісіне кірдім. Сосын бұл Асмаркетті енді жазбаймын. Мысалы дегенде, мынау осы жақтан қалаған мод, барлығы мод, бірақ «Скачать» дегенді басамыз. Тағы да бір «Скачать» дегенді басасыздар, сосын скачать етіледі. Осыны мен сіздерге ұсынбақпын. Мен бұны жазып, ішіне кіріп көрсетейін ба, көрсетпеймін ба, білмеймін, бірақ келесі видеода Оны көрсететін боламын. Ішіне кіріп қалай скачать ететінін көрсететін боламын. Бірақ ойындардың ішіне кірмеймін. Жар, кірем, да? Кірмеймін, кірем. Кіріп көрсетемін сіздерге. Мыналар әлі толған жоқ. Осымен тоқтата сал. Достар, мына екеуі әлі жазылған жоқ. Мынау Асмаркет жазылып қойды уже. Кіріп сіздерге көрсетейін. Скачать дегенді басасыздар. Асмаркетке сосын скачать дегенді басасыздар. Менде мегабайт көп болып кетті ма деймін да. Анша-мұнша. Бағана емес. Анау видеомда не қалай не магазин за землю соларға кіретінді удалып тастаймын. Жазылып біткен соң стопка қояды. Достар, бізде жазылды мынау Асмаркет. Осыған кіреміз. Короче, разрешить, разрешить. Осыған кіреміз. Кіріп біткеннен кейін мінекей осы жақта шығады әр нәрселер. Бірақ ше, достар, мегабайт жөндеп ұстамай жатыр да. Мінекей. Мысалы, ойындар шықты міне. Мына ойынға кірем. Мынау скачать деп тұр ғой мына. Осыны басасыздар. Бірақ мен бұны скачать етпеймін. Скачать етпеймін. Осыны скачать етпеймін. Бірақ та бұны қайтып удалып тастаймын. Осы скачатты істейсіздер. Скачатылып біткен соң, кейбір кезде қуады да. Сосын скачатылып біткен соң сіздер оны мой файлдан таба аласыздар. Мой файлға дереу кірсеңіз, дереу алдында шығып тұрады. Скачать дегенді басасыздар. Короче, осындай. Осындай Асмаркет. Сосын бұны мен удалить тастаймын. Мынау екеуі жазылған соң қайтып видеоны бастаймын. Достар, бізде мынау ойынымыз жазылды. Ендеше бұны да скачать, установить етеміз. Бірақ Майнкрафтты установить етіп, ішіне кіріп тұрмаймын. Оған ішіне кірмеймін, өздеріңіз кіріп ойнай бересіздер. Ал мен болсам мына ойынға ғана көрсетемін. Достар, бізде установить етілді. Мінекей Майнкрафтта установить етілді, бірақ бұны мен скачать етпей. Бағана айтқанымыздай, сөйтіп не істейсіздер? Мен айтқанымдай істейсіздер. Мінекей мен айтқан ойын жазылды. Закрыть дегенді басамыз. Осы толған соң қайтып бастайтын. Достар, бізде кірді ішіне. Мінекей ақшамды көріп алыңыздар. Қанша клюк, қаншама ақша. Осындай, достар. Білеміз бұндай ережені. Тілімді алдына соқсын. Юмай. Достар, осындай. Осылай мыналарды да көтере аласыздар өз еркіңіз. Мінекей көтеріп тастаймын. Осылай көтере аласыздар. Ой, нәрсені көтере аласыздар, достар, осылай. Осымен, достар, сау болыңыздар деймін. Осы әр моды осы неде болады.